Атырауда волонтерлер күнінде еңбегі ерен еріктілер марапатталды. Қызметтеріне ақы сұрамай, қоғамның алғысын алумен шектелетіндердің қатары өңірде соңғы кезде артып келеді. Айтулы датаға орай еңбектері ерен бір топ атыраулық волонтерларды облыс әкімі аппаратының басшысы Нұрлыбек Жеңісбекұлы құттықтап, алғыс хат табыстады. Арсен Қуандықовтың волонтерлікпен айналысып жүргеніне 3 жыл. Кейіпкеріміз пандемия кезінде қауқарсыз жандарға қол ұшын созып, артынша қайырымдылық тобының мүшесі атанды. Екі баланың әкесі қоғамдық қызметтің тұрмысқа да, жұмысқа да кедергісі жоқ дейді. 20 жылы пандемия кезінде Қазақстанда волонтерлер өте көп жұмыс жасады. Мен де соның қатарында болдым. Қаза адам өмірін құтқаруда көмегіңді тигізгеніме мен өте қуанышты болдым. Сол жұмыстан өзім ләззат ала алдым. Осы күні мінекей сол жұмысымыздың жемісін көріп жатқанымызға өте қуаныштымыз. Барша еріктілерді шын жүректен құттықтаймын. Қайырымдылық пен ізгілік көрсету азаматты қоғамның ажырамас бөлігі. Ерікті болу әр адамның жеке шешімі. Ол дінге, тілге, ұлтқа, нәсілге бөлінбей, өз еркімен баршаға көмек беруге әзір тұратын нағыз жанашыр жандар. Бүгін ерекше күн. Барлық әлем халқын волонтерлар күнімен құттықтаймын. Бұл жанашырлық, жақсылық барлық адамдарға тән қасиет деп білемін. Өзім басқа ел азаматы болсам да, ізгілік пен қасиет барша халыққа, ұлыс пен ұлтқа бірдей болу керек деп ойлаймын. Атырауда қоғамдастықтармен етене араласып, олармен барынша бірге қызмет атқарудамын. Бүгін Атырау облысы басшысының құттықтауына ие болдым. Көрсетілген құрметке шексіз ризамын. Айта кетейік, бүгінде облыста 54 волонтерлік топ бар. Олардың қатарында 700-ден астам ерікті азамат бар. Серік Жексенбайұлы, Тілеқабыл Ғұмаров, жаңалық қызметі.